Қошқарата қалдықтар қоймасының маңына сексеуіл егу биыл да жалғасады. Бұл жұмыстар Маңғыстау облысында соңғы 5 жылдан бері жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Мақсат желді күндері қоймадан көтерілетін радиоактивті шаң тозаңның елді мекендерге таралуын бәсеңдету. Қазіргі уақытта жалпы көлемі 88 гектар жерге сексеуіл көшеттері егілді. Енді жуық арада 150 гектар аумаққа жасыл желек отырғызу басталмақ. 2015 жылы ең алғашқы 8 гектар жерді егіп қарадық, сексеуіл жақсы өсіп кетті, содан кейін бұл жұмысты ары қарай жалғастырдық. Биыл жылдың басында тағы да қаражат бөлініп, проектінің сметін дәкіміз ғылыми түрді негіздеме жасау үшін конкурс жариялаған болатын. Соған байланысты ары қарай жұмысымыз жалғастырамыз.